Павлодарлық прокурорлар тығырықтан шығар жол атты жобаны қолға алды. Ондағы мақсат жасөспірімдер арасында жиілеген суицидпен күресу. Прокурорлар әуелі облыстық білім басқармасына оқушының смартфонды қолдануына қатысты талап ережені қатаңдатуды сұрап отыр. Сондай-ақ ата-аналар қауымымен де кездесулер ұйымдастырылмақ. В рамках указанного проекта был утвержден совместный план мероприятий, в котором шара барысында білім беру, жастар саясаты, ішкі саясат, денсаулық сақтау басқармаларымен қатар жергілікті полиция қызметімен де бірлесіп бірнеше шаралар ұйымдастыру жоспарланып отыр. Арнайы ақпараттық орталық ғаламторда мониторинг жүргізбек, яғни компьютерлік ойындарды, әлеуметтік желілердегі күдікті парақшаларды тексеріп, олардың зияндыларын анықтамақ. Прокуратура области в ходе мониторинга средств массовой информации. Облыс прокуратурасы алғаш рет бақ өкілдерімен бірлесе отырып, интернет беттеріндегі өлімге әкелетін ойындар прокурорлар осылайша бала тәрбиесіне де назар аударып отыр. Қазір бұл бастамаға басқа да мемлекеттік органдарды тарту жоспарлануда. Қуандықтан Абас, Дәрмен Шотанов және Олег Чигадаев, Ертіс Информ.